сананың кемелденуі, білімнің салтанат құруы, жаңашыл көзқарастағы мамандар тәрбиелеу, туған жерді түлетуге деген ұмтылыс. Осының барлығын ұлттық болмыстың өзегін сақтай отырып жүзеге асырсақ, халқымыздың бірегейлігі мызғымастай болмақ. Жоғары оқу орындарында рухани жаңғыру бағдарламасын жүйелі жүзеге асыру жайын талқылаған мамандар осындай байлам жасады. Бұл бағытта биыл оқу орындарында гуманитарлық саладағы ғылыми зерттеулерді талдау, талқылау, тарихнама мен деректануды жіті зерделеу, латын әрпіне көшу мәселесіне қатысты ғылыми бас қосулар өткізу жоспарланып отыр. Сондай-ақ Әл-Фарабидің 1150, Ұлы Абайдың 175 жылдық мерейтойларына қатысты да бірқатар тағылымды шаралар ұйымдастыру көзделген. Шымкент қаласының ТМД елдерінің мәдени астанасы мәртебесіне ие болуына орай өткізілетін жиындар да көңіл көтеретін ойын-тоу форматында емес, жұртшылықтың рухани тұрғыдан кемелденуіне негіз болмақ. Осы айтулы датаның шеңберінде Шымкентте 40-тан астам үлкен кіші, 40-тан астам іс-шаралар өткелі тұр. Мұның өзі халықаралық симпозиумдар, республикалық конкурстар, арнайы көрмелер, мерекелік бағдарламалар.